12 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, құрметті Маңғыстау телеарнасының көрермендері, назарларыңызды әдеттегідей төрлетіңіз бағдарламасы. Сіздермен бірге мен Рамазан Мұратбекұлы. Әр азамат үшін отан алдындағы әскери борышын өтеу үлкен мәртебе. Ал бозбалалардың болаттай берік, темірдей тәртіпке төзімді етіп тәрбиелеу әскери өмірдің еншісінде. Бауыржан Момышұлының әскери қызмет дегеніміз денсау әрбір азаматтың асыл парызы. Ардақты борышы кімде-кім әскери қызметтен жалтаратын болса, ол патриот емес деген керемет сөзі бар. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы ел қорғаны қуатты әскер. Студиямызға келген қонақтарымызбен таныс болайық. Маңғыстау облыстық қорғаныс істері жөніндегі департаменттің әскерден тыс жұмыс және әскери қызметке қабылдау тобының бастығы Серік Асқарұлы ағамыз, қош келдіңіз. Және де Маңғыстау зымыран артиллериялық кемесінің командирі капитан лейтенант Нұрбек Талғақұлы, қош келдіңіз. Және де Маңғыстау зымыран артиллериялық кемесі байланыс және радиотехника қызметінің команда старшинасы аға матрос Әзімхан Әмірханов бауырымыз, қош келдіңіздер. Ал енді жалпы бүгінгі тақырыпты әскерге қатысты, осы әскери тақырыпты алып жатырмыз. 55 минут бойы осы барша көрермендермен өзіміз қазіргі өмір туралы айтып беретін боламыз. Енді алғашқы сұрақты Серік аға өзіңізден бастайық. Қазіргі әскерге бару науқаны, әскери науқан қалай жүріп жатыр, осыдан бастасақ? Көп-көп рахмет. Алдымен енді осы мына шығарылым ұжымына көп-көп рахмет. Бүгінгі күнге дейін осы әскери саласына көптеген эфирлерге осы әскердің барысы бойынша көптеген мәліметтер ұсынып жатырсыздар. Енді бұл үгіт насихат жұмыстарының үлкен бір белең алып келе жатырғаны халыққа кеңінен таралады деген сенімдеміз, үмітіміз бар. Ал енді жаңағы сіздің сұрағыңызға келер болсақ, бұл әскери науқан деп тұрғанымыз енді әрбір азаматтың борышы әскери қызмет атқару, әскерде болу деген. Енді біздің осы салаға сәйкес өзіміздің заңымыз бар, 561-ші заңы бар. Қазақстан Республикасының әскери қызметшілердің мәртебесі көтеру туралы заңына сәйкес осы көптеген азаматтарымыз әскер қатарына шақырылады. Әскер қатарына шақырылған уақытта ол арнайы осы облыс әкімінің, әрбір облыстың өзінің әкімінің басшылары бар. Сол жерде сол кісілердің қаулысымен жүзеге асырылады. Яғни әскерге шақыру науқанына жауапты осы жергілікті атқарушы органдар. Ал енді біздер ұйымдастырушымыз, жалпы негізі жылына осы әскери науқаны екіге бөлінеді. Көктемгі және күзгі болып екіге бөлінеді. Қазіргі таңда енді осы көктемгі әскерге шақыру науқаны жалғасуда. Бүгінгі күнге дейін осы шекара қызметіне Қазақстанның түкпір-түкпіріне осы Маңғыстау өңірінің жастарын аттандырдық. Одан кейін қорғаныс министрлігінің әскери бөлімдеріне аттандырдық. Қазіргі таңда енді осы көктем әскери шақыру науқанының аяқталуы осы бір үш біздің әскери бөлімге жіберу азаматтарымызды қалды. Қалған енді осы ұлттық ұланға, қазіргі осы мына ішкі істердің ұлттық ұлан әскеріне жіберіп жатырмыз. Енді бұрынғыға қарағанда қазіргі осы мына Маңғыстау өңірінің жастарының әскерге деген бетбұрысы, көзқарасы үлкен өзгерді. Ол енді ол біз үшін мақтаныш. Бұл жерде енді көптеген атқарылып жатқан жұмыстардың нәтижесі бар. Енді ол бағанағыдай отан отбасынан басталса, қазіргі таңда осы ата-аналардың да көптеген септігі тиіп жатыр. Осы үйде осы шайдың басында отырып та балдарына тәлім тәрбие беріп, әңгіменің арасында айта отыратын оны көзіміз көріп жатыр. Одан келе енді мына мектеп табалдырығын аттағанда осы мына білім беру ұйымдарының бана бастапқыда дейміз алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғалімдері бар. Осы арнайы осы бізбен қоян қолтық жұмыс жасайды. Қазіргі таңда осы жергілікті әскери басқару органдарымен Маңғыстау облысы бойынша мектептердің, осы кәсіптік техникалық колледждердің деп айтсақ та болады, сол жерден азаматтарды сол табалдырықтан дайындап біздерге беріп жатыр. Әскери қызметтің, әскери өмірдің қалай екенін, ол отан алдындағы борыш дегеніміз не деген сияқты, отанға деген сүйіспеншілік деген сияқты көптеген тәжірибелерден өтіп жатыр балдар. Енді оларға да алғысымыз шексіз. Бүгінгі таңда енді бізге қойылған тапсырма бар, осы күз және көктемде бөліне айтып отыр ғой екі науқан. Соның көктемгі науқанының бүгінгі таңда біздер жалпы көрсеткіш жақсы. Осы Қазақстан бойынша
өте жақсы көрсеткіште келе жатырмыз. Осы әскерге жіберу жастарымыз, әскерге жіберу науқанына байланысты көрсеткішіміз жоғары. Енді ол әскери науқаны басталады ауданның, ауылдық жерлердің жергілікті әскери басқару орган дейміз, военкомат деп атайды ғой. Ауданның военкоматынан дәрігерлік комиссиядан өткізіледі. Сол жерден өткізіліп, егжей-тегжейлі сол дәрігерлік мамандардың алдынан өтеді. Одан келе біздің осы облысқа келеді. Облыстық жинақтау пунктіміз бар. Соған келіп, біздер әрі қарай сол кісілердің дұрыс қарады ма, қараған жоқ па? Мүмкін бір қателіктері қат кеткен шығар деген сияқты қосымша тексеру түпкілікті деп айтады, яғни. Тағы да қосымша тексеруден өткіземіз. Содан өткізіп, соның ішінен іріктеліп әскер қатарына аттанып. Иә, енді қазіргі таңда осы Маңғыстаулық жастардың өз еркімен әскерге баратын жастарымыз көбейіп келе жатыр, яғни. Көбейіп келе жатыр. Ол енді қуантатын жағдай, өйткені бұрын соңды біздер әскери шақыру науқаны кезінде көптеген азаматтарды іздейтінбіз. Банағыдай үйлеріне баратынбыз, жұмыс орындарына баратынбыз, банағыдай шақыру қағазын тарататынбыз. Енді қазіргі таңда бұл жүйеге енген электрондық, яғни SMS арқылы біздер банағы әскерге шақырушының атына тіркеліп тұрған нөміріне SMS хабарлама жіберу арқылы шақырамыз. Және қосымшада осы жергілікті өздерінің қызмет атқаратын орнына да банағыдай хат жіберіп жатамыз, ол жерге де әскерге шақыру қағазын жіберіп жатамыз. Енді өзі сол әскерге шақыру деген жалпы негізі сондай нелермен жүргізіледі. Үй, тұрғын үй бойынша өзінің үйіне тұратын жеріне және бана ұялы телефон нөміріне SMS жіберу арқылы немесе жұмыс орны арқылы жіберіп отырамыз хабарламаларды. Шүкір, қазір жастарымыз келіп жатыр. Ол енді қазір Қазақстанның өркендеп кішкене жаңа бір тыныс алып жатыр деп біздер есептейміз. Өйткені мына отан қорғауға деген кішкене әскерге деген бетбұрысы қазіргі таңда жақсы. Енді кезекте Нұрбек, осы Маңғыстау зымыран артиллериялық кемесінің командирі капитан лейтенантпыз. Өзіңізбен танысып кетейікші, бұл қызметке қай уақыттан бері қызмет етіп келе жатырмыз? Ең біріншіден өте рахмет, өте қуаныштымын осындай теле программаға шақырғаныңызға. Ең алғаш рет мен 7-ші сыныпта ма, 8-ші сыныпта ма, өтірік айтпасам, Бауыржан Момышұлының «Окамский шоссе» деген кітабын оқығанмын. Сол кітапты оқығаннан байлап, отанға деген қызығушылығым арттырды. Бауыржан Момышұлының андай істеген іс-әрекеттері үлгі тұтатын командир ретінде сондай іс-қимылдарды көріп, отанға деген сүйіспеншілігім ашылып, 10-шы класста өзім жәймендеп құжаттар жинап, ата-анам рұқсатын алдым, бірақ ата-анам рұқсат бермеді ол кезде. Себебі отбасымда өзім 5-ші ұлмын, алдымда 4 апам бар, жалғыз ұл болғандықтан ата-анам да қарсы болды екеуі де. Бірақ қоймай жүрдім, барам-барам, түсем-түсем деп, сөйтіп ата-анам рұқсатын алып, 2013 жылы 11 бітіріп, Ресей Федерациясы Калининград қаласына әскери теңіз күштері академиясының оқуына түстім. 5 жыл бойы сол жақта оқыдым. Сөйтіп Алланың қалауымен 2018 жылы лейтенанттық ең бірінші шенімді алып, Ақтау қаласына әскери теңіз күштеріне келдім. Жалпы айтқан кезде әскери теңіз күштері өте күшті, қызметім өзіме ұнайды қазіргі таңда. Иә, 2018 жылдан бастап осы Маңғыстау облысында қызмет етіп келе жатырмын. Маңғыстау облысында қызмет етіп келдім, ал осы 6 жыл ішінде 4 кеме ауыстырып үлгердім, 3 жұмыста болдым дегенде. Жалпы айтқан кезде біздің жалпы осы бір күндік өміріміз қалай өтеді сонда? Бір күндік өміріміз дегенде бізде әр аптаның әр күні әртүрлі жоспарланған. Бізде распара дүния әдебі деген бар, сонымен жұмыс жасаймыз. Бізде командирінг, бізде ол командирский күн болады. Ол ең бірінші саптық построение болады, личный сапсың объявление и так далее. Одан кейін екіншісі бізде мемлекеттік сабақтар өткізіледі әскери теңіз матростармен бірге. Сөйтіп әрі қарай жұмыс жасай береміз распара дүниемен. Иә, қазіргі таңда бізде осы өзіміздің әскери немізде қанша солдаттар бар, қанша әскери қызметкерлер бар? Біздің кемемізде жалпы айтқан кезде 30 әскери қызметші бар, оның ішінде 7 офицер, 7 старшиналар бар, қалғандары 11-і мерзімді әскери қызметшілер деп айтуға болады. Мерзімді әскери қызметшілер бізге көктем уақытында келеді. Және де айта кеткім келетіні, қазіргі именно бізге түсетін мерзімді қызметші әскерлершілердің олардың бір қалай айтсақ болады
бір үлесі бар да, себебі біз деген кемеде болғасын, бірлескен оқу жаттығулар көп болады. Соны айта өткен кезде Әзірбайжан мемлекетіне барамыз, Ресей мемлекетіне барамыз, Иран мемлекетіне барамыз. Бізге келген мерзімді әскери қызметшілер соны пайдаланып, кеме арқылы басқа елдерді көріп жататын уақыттар болады. Яғни басқа елдерді көру арқылы оқу тәжірибелік жұмыстар өтіп тұрады әрдайым, иә. Осы енді тағы да біздің үшінші бүгінгі Әзімхан Әмірханов, иә, аға матрос, команда старшинасы. Сізбен де танысып кетейік. Енді әріптесіңіз 2018 немесе бала кезден бастап осы отанға деген сүйіспеншіліктің арқасында қазіргі таңда осы қызметте келе жатыр. Бізде қалай болды? Біріншіден көп рахмет, телеарнаға шақырып, қонаққа келгеніңіз жақсы болды. Біріншіден 2021-де мен мектеп бітіргенмін, 11 сыныпты. Сол кезде анашым айтқан, отанға деген махаббатыңды арттыр, өзіңнің қызметің атқарып кел деген. 2021 жылы жұмыстан қайтып баратқанда телефоннан сайттардан қараған. Қазір шекара қызметіне бірінші призыв кетті деген. Екіншісі уже жинау басталған. Сол кезде өзім шекара қызметіне бір кішігірім қызығысым бар еді. Басқа елдермен көршілес мемлекеттерін қорғау сөйтіп жүре қызығып болған. Сосын өзім военкоматқа жаңа өзім бардым, барып сосын отбордан өтіп бәрі жақсы болып, сөйтіп 2021 жылы, 22 жылы өзім мерзімді әскери қызметімді атқардым. Одан соң Астана қаласында тұрғанмын, Астана қаласына қайтамын. Одан кейін 2023 жылы маған военкомат арқылы өзім документтерімді тапсырып қойғам. Келісімшарт бойынша жұмыс істеймін деп. Бір 3 айдан кейін маған хабарлады, осындай Ақтау қаласында әскери теңіз күштері бар екен, сол жерге сені шақырып жатыр, жұмыс қалмақшы деп. Сол себеп 2023 жылдан бері осы жерде жұмыс жасап жатырмын. Яғни бір жылдан астам уақыт өтті. Бір жылдан астам. Қазіргі жұмысымыз қалай? Қазіргі менің де өзімнің лауазым байланыс және радиотехникалық қызмет байланыс команда старшасының ма өзім. Өзімде екі матросым бар, маған именно арналған. Өзім оларды үйретем бәріне. Жаңағы радиостанция арқылы бір-біріне хабарлама беру, ашық сөзімен ештеңе айтуға болмайды. Бәрі санмен, бәрі бәрін басынан, өлден қалай келгелі басынан аяғына дейін бәрін өзің көрсет түсіндірем. Сол қызметіміз сол. Осы ретте көріп отырсыз Сергаға, екі жағымызда екі әскери қызметкер өз еркілерімен сонау мектепті аяқтағаннан бастап осы әскерге деген қызығушылықтарын естіп отырмыз. Сіздің ойыңыз, сіздің пікіріңіз қандай бұл жастарды көріп? Әрине, біз қуантарлық жағдай, бұндай жастарымыз көп болу керек. Жаңада айтып отырмын, енді түрлі үгіт-насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы мына елімізді қорғау, енді өзім осы жастарымыз, біздер осы елімізді қорғамағанда оны кім қорғайды? Сондықтан да біздер жанашыр болып бүгінгі таңда аяқ алысымызды сол осы мына әскерге барудан бастауымыз керек. Өйткені ер азаматтың кез келген борышы ол отанын қорғап келген азамат ертеңгі күні отбасын да алып жүре алады деген сенімдемін. Соған шақырамыз қазіргі таңда. Енді жастарымыз көп өзінің еркімен келіп бүгінгі таңда енді әскерге баруым керек еді. Қандай текті түрлері бар, мен мынаған таңдап барсам мүмкіншілік бола ма деген сияқты да ол кейде бір азаматтардың өзінің өз еркімен келгеннен кейін де сондай бір сұрақтар болып отыр. Енді ол біздерде қазіргі таңда дәрігерлік комиссиядан жаңа айтқандай жарамдылық санаты қай әскери текті түрлеріне жатқызылады. Соған біздер шақыра аламыз, соған яғни біздер 100% жібере аламыз. Денсаулығына қарай? Денсаулығына байланысты ол міндетті түрде қазіргі таңда денсаулығы ол бірінші кезекте тұрған мәселе. Өйткені ол денсаулығы жарамайтын бала ертең күні әскерді қорғай алмайды. Бұлай десең көбіне негізі осы мына біздің жергілікті әскери басқару органдарының осы дәрігерлерге келу арқылы жастар өздерінің денсаулықтарының ең сол жерден біліп ататын азаматтар болады. Ішкі құрылыстарының қандай жағдайда екенін біліп, сол жарамайтын азаматтар кейде бір ренжіп те кетіп жатады, мен неге бармаймын әскерге деп. Ол енді денсаулығы бірінші кезекте бізде маңызы сол болғандықтан біздер енді оны емделуге мұқтаж деп ертең күні мүмкіншілік береміз. Бағанағыдай 6 ай 1 жыл емделіп ота жасалатын да кейбір бір арасында бір диагноздар болады жаңағы. Сондайларға да мүмкіншілік беріп, енді ол дәрігердің рұқсатымен жүзеге асырылатын дүние. Өйткені біз денсаулық жағдайына біздер жауап бере алмаймыз, өйткені біз маман емеспіз. Арнайы сол үшін әкімнің қаулысымен мамандар тағайындалған, арнайы білікті, білімді. Сол кісілердің қолынан өтіп
әскери тектілерге жарамды деп санатқа бергенде біздер соларды тағайындаймыз. Иә, медициналық тексерістен өтуді айтып жатырмыз. Осы цифрлық әскери жүйенің нәтижесін айта кетейікші. Цифрлық әскери жүйенің нәтижесі бүгінгі күнде әскери есепке тіркеу дейтін мәселесі бар. Өйткені қазір Қазақстанның азаматтары мына қаладан келесі қалаға көшу арқылы жұмыс жасайды. Яғни нәпақасын табады деген сияқты. Сол мезгілде әскерге банағыдай әскери есеп тіркеу бұзылып атады көп азаматтардың. Яғни ол мысалы үшін бір неден көбіне вақталық қызметте жүретін азаматтар бар. Бір қаладан екінші қалаға шақырылады, я болмаса банағыдай қоныс өзгертетін, бір қаладан екінші қалаға көшіп ататын жағдайлар болады. Жұмыс барысымен кетіп ататын жағдайлар болады. Сондықтан деген әртүрлі жағдай, оған енді шектеу жоқ ешкімге. Сондықтан да қай жерге барды, мысалы үшін Ақтаудан Атырауға барды дейік, сол уақытта ол пропискіге банағыдай тұрғылықты мекенжайға тіркелген уақытта осы біздің жергілікті әскери басқару органының электрондық базасына келіп, сіздерге осындай азамат келіп жатыр деп облысқа сондай хабарлама келеді біздерге. Бұрын соңды ол азаматтың өзі военкоматқа келу керек еді. Қазір военкоматқа келудің керегі жоқ. Өйткені база арқылы кімнің қайда жүргенін, қандай әскери есепте тұрғанын, оның санатын, қай уақыт әскери есепке келіп тіркелді және шықты, ол барлық мәлімет біздің өзіміздің бана базамызға сақталады. Келіп түсет десек те болады. Иә, қазіргі таңда енді осы 27 жасқа толған ер азамат жігіттерімізге бірден әскери билет беріледі ме осы әскерге бармаған жігіттерге? Әскерге бармаған, енді ол әскери бармаған дегенде де ол әртүрлі себептер бар. Денсаулық жағдайына бара алмай қалады, біреулер отбасы жағдайына ерте үйленіп жаңағыдай, я болмаса бір оқып атады, магистратура дейтін мысалы үшін дәрігерлердің оқу 9 жыл 11 жылға созылатын кейбір банағыдай мамандықтар бар. Ол әртүрлі себепке байланысты 27 жасқа толғанға дейін бара алмай қалған азаматтарға 27-ге толғаннан кейін әскери билет берілмейді қазір. Қазір сол кісінің базға біздер банағыдай мәліметін енгіземіз. Яғни ол әскери міндетті болып есептелінеді. Бұрын соңды осы әскери билетті бізге беретін едік. Әскерге шақыру, тіркеу куәлігін беретін едік. Қазір оның бәрі автоматты тоқтатылды заң бойынша. Қазір кез келген азаматтың ұялы телефонында ЕГОВ сайты бар, порталы арқылы өзінің әскери санатын анықтай алады. Яғни өзі кім? Әскерге шақырылушы ма, әскери міндетті ме? Біздер соның бәрін енгізіп қоямыз. Ол военкоматқа келіп банағыдай келудің қажеті жоқ. 27 жасқа толды ма, автомат түрде әскери міндеттілер есебіне беріледі. Яғни әскери қызмет өткермеген әскери міндетті болып беріледі. Ол банағыдай кейбір мамандықтар бойынша шақырылатындар болады. Мысалы үшін жиындарға шақырылып атады. Өздеріңіз білесіздер, енді бүгінгі күнде осы мынау күні бүгінге дейін Атырау қаласында су тасқыны болды. Соған көптеген азаматтарымызды шақырдық. Осы Маңғыстау өңірінің әскери міндеттілерін, енді ол кісілерге де осы мүмкіншілікті пайдаланып рахмет айтқым келеді. Яғни өз еріктерімен сол жанашыр болып біздер осындайға жиналған уақытында 12-24 сағат бір тәуліктің ішінде жиналған азаматтар болды. Осы Бейнеу ауданында көптеген Түпқараған Маңғыстау ауданының әскери міндеттілерін жинады. Ешқандай да қарсылықтар жоқ. Сол жанашып, сол қазақ еліміз өзіміздің іргелес облыс деген сияқты сол бәрі жұдырықтай жұмылып сол жерге көмектесті. Сонда осы біздер әскери міндеттілерді сояққа көмек ретінде, яғни банағыдай топырақ үйу, банағыдай эвакуация жасау тұрғындарды, сонда банағыдай әйел адамдарды көшіру, бала шағаларға көмектесу, үлкен адамдарға көмектесу деген сияқты көптеген банағыдай қызметтер атқарды мына төтенше жағдайлармен қосыла отырып. Енді сондай жағдайда мысалы үшін кейбір азаматтар шақырылды. 27 жасқа толған, әскерге барғаны да бар, оның ішінде кейбір бармаған азаматтар да бар. Соларды шақырдық. Сондай уақыттарда келген уақытында біздер банағыдай әскери жиынға шақырылды деген бана өзіне арнайы осы неде особый отметка дейтін болады әскери билетінде. Арнайы жазба болады, соған біздер жазып бұйрығын көрсетеміз. Иә, ол кездегі барша қолғабыс болған жанның барлығына үлкен рахметімізді айтамыз біздер. Әрине, рахмет. Иә, осы ретте енді бізді көріп отырған көрермен бар, ата-аналар бар, барша жасөспірім інілерімізде болуы мүмкін. Соны пайдалана осы Нұрбек, біздің жалпы қазіргі осы теңіздегі кемедегі қызметіміз қалай өтеді? Соны айта кетейікші. Кемедегі қызмет өте қызық деп айтсам болады. Себебі жағалаудағылар олар күнделікті бір тәртіп қой, ал теңіздегілер теңізге шығады, басқа мемлекеттерге барады, оқу жаттығулар болады. Бізде әскери биатлон деген бар, сонда мемлекеттік шаралар бар, сонда жарыстарға қатысады. Сол жарыстар арқылы
уақыт тез өтеді бұл айтқан кезде әскерде қызмет. Сонымен қатар бізге келген мерзімді әскери қызметшілер әр адам бір-бір адамнан өздерінің бір қару мен техникалық құралдары болады олар. Мен кемемде 11 мерзімді әскери қызметші болса, сол 11 әскери мерзімді қызметші әрқайсысы бір-бір қару жақтың техникаға жауап береді. Ол деген бұл айтқан кезде уже жауапкершілік сезіне біледі да ол адам деген. Кемеде жалпы қызық деп айтсақ болады, себебі иә, 11 қызметші бар. Иә, 11-нің әртүрлі өзінің атқаратын міндеті бар. Әрқайсының өз міндеттері бар, иә. Иә, оқу-жаттығу деп жатырмыз. Оқу-жаттығу жиындары қалай өтеді бізде? Оқу-жаттығу жиындары бізде әртүрлі өтеді. Ең алдымен бізде оқу-жаттығулар, ол деген қалқымалы минаны жою деген оқу-жаттығулар, ол деген кеме бізде узкий спорт болады, сол порттан шығып жатқан жағдайда жаудың миналап тастау мүмкіндігі болады. Соны алдын төтеп беру үшін біз деген мина қарсы тұру білу керек біз. Ал ол үшін әр кемеде екі НСОПО учасы пулемет бар. Сол пулеметте жаңағы бір-бір мерзімді әскери қызметші тұрады. Солар қалай минаны байқаған сәттен бастап, сол минаны көзін жою болады. Олдымен қатар әуе қорғанысы күштеріне қарсы оқу-жаттығулар бар. Судың үсті кемелеріне қарсы қорғаныс жаттығулар және де сүңгуірге қарсы қорғаныс күштері бар. Себебі қазір 21-ші ғасыр бүкіл адамып кеткен сүңгуірлер бар, өзіңіз түсінші бар сүңгуірлеріне екен. Сонымен оқу жаттығу көп, соның бірі оқу жаттығуын адамды іздестіру оқу жаттығулары болады. Бізде кеше де 11-ші маусым күні қызықты оқиға болған бізде 2024 жылы сағат түнгі 12-лер шамасында 29-01 әскери бөлім командирінен бізге ақпарат түсті. Мұз сағында жақта екі адам үрмелі қайықпен жоғалып кетті деген. Сол ақпаратта қабылдап болып, мен деген жеке құрамым сапқа тұрғызып, осында ақпаратты жеткіздім. Әрқайсының өзінің міндеттері бар, міндеттерін түсіндірдім. Кемеде оқу жаттығу басталды, кеме зәкірден шешілді, мұз сағынды қарай бет алдық. Жол барысында біз ең алдымен желдің жылдамдығын қарадық, теңіздің толқынын қарадық қайықтан, желдің бағытын қарадық. Соның бүкілін есептеп, картаға енгізіп, осы екі адам шамамен осы жерде болады-ау деген сол бағытқа қарай бет алдық. Сөйтіп ойлағанымыз, есептегеніміз дәл келді. Сағат таңға жоқ, бестерге жоқ. Радиолокациялық системада міне Азимхан бауырымыз екі затты көріп, сол жерге апарды. Апарған сәтте жаңағы екі жоғалған адамымыз таптық. Олар сол сәтте жағадан 5-7 миль қашықтыққа кетіп қалған теңіздің ортасына. Екеуін кеме бортына алып, алғашқы медициналық көмек көрсетілді. Ыстық одеял, чай бердік, одеял бердік. Яғни жағаға дейін жеткіздік аман сау. Бұл біз үшін өте қуанышты болды, себебі бізге тапсырма қойылды, біз оны орындай білдік ең алдымен. Сосын ең алдымен экипаждың біліктілігі мен шеберлігі деп айта аламын. Себебі экипаж осындай ұжым біліктілігі, шеберлігі арқылы тез таба білдік біз деген. Иә, енді бізге бір қызығы, жаңа өзіңіз айттыңыз, желдің бағыты, толқынның соғуы, соның барлығымыз қалай есептеп жатырмыз, немесе компьютер арқылы? Жоқ, компьютер арқылы емес. Бізге теңізге шығар алдында бізге бір аптаға өзіміздің мамандар бар, солар ауа райын береді. Әр бағытта бізге ауа райы көрсетілген. Сағат 8-ден бастап 12-ден мына мұз сағында жақта желдің жылдамдығы осында болады, толқын осы жақтан болады деп әр жақта көрсетілген. Әр теңізге шыққан сайын біз сол картамен қай жер қауіпті аймақ, қай жерде желі жоқ, солай бағытпен шығамыз біз деген. Сол бізге желді берді, сол желді берген арқылы біз картаға енгізілдік бүкілі. Өзімізде бізде штурман бар, штурман кемеде сол кеменің жүруіне, қауіпсіздік аймаққа кіруіне, қай жерде жел бар, қай жерде толқын бар, соның бүкілін есептеп отырады картада. Иә, осы ретте енді жаңа өзіңіз айтып жатырсыз, біздің Әзімханның да еңбегі бар бұл жерде. Қалай болды Әзімхан, айта кетейікші. Таңға 4-те мені оятқан. 4-ке оятып, мен кезекшілігім келген сол кезде. Бізде радиолокациялық станция бар. Сол арқылы кемедегі су үсті нысаналар көрсетеді. 4-тен түстім, сағат 4:48-де жаңа екі адам таптық. Тоқтамай көзімді үзбей қарадым сол экранға. Қарап отырам, қарадым, ештеңе шықпайды. Қарап оттым, сонымен кішігірім бір нүкте шықты. Нысан. Кішігірім бір шықты, сонымен жоғалып кетті ол. Дереу сол көрген кезде дереу сразу кеме командиріне баяндадым. Кеме командирі жаңағы
көрінген нысаны бойынша бағытталдық. Бағыт алсақ, алдымыздан тура шығып келе бастады. Сонымен оларда қуанып, бізде қуанып, екеуміз екі жақтан қуанып, сол етіп кемеге алып, бірінші медициналық жәрдем көрсетіп, ыстық шайларын беріп, одеялын беріп, аман есен олар отбасына қарай апардық. Бұл жігіттер Атырау қаласының жігіттері, иә? Иә, қателеспесем, біреуі Атырау облысынікі, біреуі Жаңаөзен қаласынікі. Яғни теңізге қадырып, теңізге демалып шығып, осындай жағдайға тап болды. Бірақта мінекей сіздердің арқаларыңызда екі жігітімізде аман есен отбасына оралып отыр. Біріншіден сіздерге де үлкен рахметімізді білдіреміз. Осы ретте енді Сергаға мінекей әскери қызметтегі жігіттердің әңгімесін естіп отырмыз, ерліктерін көріп отырмыз. Бұл кез келген адамның қолынан келе бермейтін дүние. Шынына келгенде осы әскери өмір деп жатырмыз, әскерге келген жастарымыз өмірден нені алады, нені түйеді, бір жылда қандай болып шығады, соны айтып берейікші. Енді біздер бағанағыдай жақсы айттың, енді бұл қазіргі уақыттың батырлары, өйткені бұл әскери сала деген, әскери бағыт, әскери жұмыс деген өте қызықты. Егер де сол нағыз бағанағыдай осы жастарымыздың арасында болашақта өзін осы әскери қызметпен ұштастырам мамандығымды, оласақ осы маман иесі болам, елме қызмет атқарам дейтін болса, бұл таптырмайтын мүмкіндік біріншіден. Ал енді екіншіден, жаңағы мынау сіз айтып отқан бір жылдың ішінде әскери тәрбие, яғни бұл қазіргі таңда төзімділік пен шыдамдылықты алдымен соны тәрбиелейді. Бұл енді бұл тәрбие тал бесіктен, өйткені ол үйінен жайлап кішкентай мезгілінен бастап тәрбиеленіп келеді бала. Бұл мектеп жасында, мектепке келген уақытында бағанағыдай әскердің не екенін түсінеді, қандай қызмет атқаратынын түсінеді, ал әскерге келгеннен кейін ол ары қарай қыр-сырын үйренеді. Яғни мысалы үшін теория практика деп бөлінеді ғой жалпы алғанда. Тәжірибе мақсатында қолданады соны көптеген мысалы үшін әскери техникаларды, әскери қару жарақтарды иемденеді. Бағанағыдай соны қалай қолдану керектігін түрлі-түрлі осы нұсқаушылардың осы мына қазіргі таңда осы айтып отқан әскери қызметшілердің сол әскери бөлімдердегі солардың барлық егжей тегжейлі солардың түгел сынақтарынан өтеді азаматтар. Көбіне мысалы үшін ата-аналар бағанағыдай қателесіп жатады, осы әскерге барып түзеліп келеді деген. Ол жерде ол әскер дүзейді емес, ол әскер бұл әскери салаға қарай тәрбиелейді. Көптеген бағанағыдай ата-аналардан да естіп қалып жатамыз, әскерге барып түзеліп келу керек еді, бала түзелмей келді деп. Ол ондай мақсатта емес әскер. Біздер бұл әскер тек қана бағанағыдай айтып отқандай әскери қару жарақ пен әскери техниканы машықтандыру, соған үйрету. Яғни елбасына күн туған уақытта ертең күні сол азаматтарымыз, ер азаматтарымыз осы қарагөз қыздарымызды одан қалды мысалы үшін үлкен кісілерді, бала шағаларымызды, елімізді, топырағымызды қорғаймыз. Сондықтан да ол соған алдын ала дайындық десе де болады жалпы, деймін. Ал енді ол әскери бағанағыдай бір жыл үйден алшақ кеткеннің ата-анасының қадірін түсінеді, ненің бар, ненің жоқтығын түсінеді. Бана ағайын туғанға деген кішкене көзқарасы өзгереді. Өйткені жыл бойына 12 күн түзбелік уақытта далада жүреді, сыртта жүреді. Қанша дегенмен ол қиындығы мен қызығы бірге жүреді ғой әскери бөлімдерде. Бірде қарын ашып жатады, бірде мысалы үшін тоқ жүреді деген сияқты. Басында енді бір-екі ай қиындау болуы мүмкін, кейін үйреніп жатып соны рахмет айтып осы келгеннен кейін де жақсы-жақсы әскери қызметкер болып, болмаса тағы да басқа осы құқық қорғау органдарының үлкен осы лауазымды мамандар болып отыратын азаматтар жеткілікті рахметін айтып, басында ренжиді, кейін рахметін айтып отырады осы келгеннен кейін. Сондықтан да ол әскери қызмет деген сөз ең алдымен жігерлікті, қайсарлықты шыңдайды осындай бағытта. Жалпы осы әскери қызметте бір жыл деп жатырмыз, бір жылдың ішінде бір бірін өмір бойы селап өтетін әскерде бірге болған ұжым табады сол жерден. Коллектив дейді ғой, бағанағыдай мужской коллектив жатады. Ер азаматтардың арасындағы өте бір жан жақты, ол тек қана Маңғыстау өңірінен бармайды, өйткені осы Қазақстанның түкпір түкпірінен барады да бір біріне деген бағанағыдай жолдас тауып жатады. Кезінде енді осы ағаларымыз үлкен буын, орта буын деп жатамыз, сол кісілердің әскерде екі жыл әскер қатарында болды. Олар енді шыны керек бір бірін қимастай 30 жыл 40 жыл бірге дос болып араласып келе жатырған ағаларымызды қазіргі күннің өзінде көзіміз көріп келе жатыр. Қазіргі жастарымызды қалай біз елестетеміз осы әскерде болған? Себебі жаңа өзіңіз айтқандай кейбір ата-аналар
әскерге барып балдарымыз дөліп келу керек деген кейбір әңгімелер шығып жатады. Бірақ та әскер ол біріншіден Ергін ағамыз айтпақшы, адамды патриоттыққа, режимге, соның барлығына ең біріншіден үйретеді. Тазалыққа, нағыз ер азамат жігіттің мінез-құлқы осы әскерден басталады деп жатады. Әрине. Иә, сол айтқандай, ең алдымен сол жаңа айтқандай отан сүйгіштікке ғой. Бұл бана айтып отқаным сол, бана папа ата-анасының қадірін түсінеді деп отқаным сол, енді бана отан отбасынан басталады. Сондықтан да бүгінгі таңда осы отанның не екенін, ол қазіргі таңда осы әскер не үшін керек, мысалы үшін бізге не қандай мақсатта керек деген сияқты осы түсінік қалыптасады. Әрі қарай осы өзінен кейінгі жас буындарға үйретіп, үгіт-насихатын жүргізіп, осы әскери қызметке бару керектігі туралы келіп жатады. Осы інілеріміз ағам жіберіп еді, ағам осы жерде әскерде болып еді деп, мен сол әскерде болғым келеді деп жататын азаматтарымыз жеткілікті. Енді соның қарсаңында бүгінгі күнде осы Маңғыстау өңірінің тапсырмасы орындалып келе жатыр. Енді тілеуізім тасқа жалғасын таба берсін. Енді азаматтар өте көп. Ал енді жаңағы сол ең біріншіден тазалыққа үйретеді. Жеке басының тазалығы деп жатады. Көптеген енді осы әскерге кетер алдында осы бізде 3 күн алды. Осы қаулыға сәйкес біздің жиын пунктінде азаматтарымыз болады. Осы жас жеткіншек бүгінгі күні ертең отан қорғаушыларымыз. Солармен бағанағыдай сұхбаттасамыз, жеке сұхбаттасамыз, ұжым болып сұхбаттасамыз, әңгіме сұхбаттарын жүргіземіз, олардың осы әскерге деген көзқарасын білейін деп бүгінгі таңда қандай қай жерге баратқанын түсіндіреміз. Сондай да бір естіп жатамыз. Өзің айтқандай режимге үйренеді. Яғни ол кешкі сағат 10-нан бастап ұйықтап, таңертең сағат 6-да тұрып, бағанағыдай таңертеңгі таңғы дене шынықтыру дайындығы бар. Жаңағы әріптесіміз айтқандай өзінің күнтізбелігі бар ғой. Уақытымен завтрагы бар, таңғы асы дейміз, киім тігуі, өзіне тазалығы, жүру тұрысы, саптық дайындығы, бұның бәрі сол азаматты біркелкі уақытқа үйретеді. Яғни емін еркін ол жақта жүруге болмайды, өйткені сол бір өзіне берілген уақытқа ықшамдап, сол әскери өмірдің тұрмыс тіршілігіне бір күн соған манағыдай сайлап қояды, соған арнап. Сол азаматтарымыздың көбіне манағыдай режимге үйренеді дегеніміз сол. Яғни ол күнтізбелік өзінің уақытын үнемдеуге пайдаланады. Қазіргі таңда енді білесіз, ұялы телефонда түнімен кешкісін көшеге қаңғиды, таңертеңге дейін, мысалы үшін ата-аналарын тыңдамайтын кейбір жастарымыз да табылып жатады. Бірақ енді оларға да түсіндіріп жұмыстарын жүргізіп, әскерге жіберіп келгеннен кейін рахметін айтып жатады, мынадай екен ғой, қап бәрекелді, мынадай бағанағы әттеген ай деген жерлер болады өзінің де. Бірақ енді жақсы, көзқарастары түзеліп келіп осы бағанағыдай әке шешесінің қадірін түсініп деген сияқты түсініспеген көзқарасы өзгереді деген. Енді тағы бір сұрақ болсын, қазіргі әскери біздің әскердегі бауырларымызға қандай бір мүмкіншіліктер болып жатыр? Себебі кезінде білесіздер, біздер кәші жейтін едік, кезінде бізді бүйтетін еді, сүйтетін еді. Ал қазір біздің жастарымызға көптеген мүмкіншіліктер бар. Әскерде жүріп, көптеген республикалық спорттық жарыстарға қатысып жатады. Олардың алдарында әрдайым үш мезгіл тәтті тағамдары бар. Соның барлығын осы эфирді пайдаланып, ата-аналардың алдында бір айта кетейікші. Өте орынды сұрақ. Енді мерзімді әскери қызметке шақырылғаннан кейін әрбір ата-ана баласының аман-есен оралып келуін бағанағыдай тілеп отырады, дұғасын тілеп отырады көптеген үлкендеріміз. Ал енді мерзімді әскери қызметке шақырылған уақытта қазіргі таңда жағдайы өте жақсы. Оларға беретін бағанағыдай айлық жалақысы бар өзінің. Тамағы бар, тамағы өте жоғарғы деңгейде десек те болады. Бұрын соңды енді әскери бөлімдерде өздері бағанағыдай солдаттар өздері тамақтарын пісіріп дайындайтын болса, қазіргі таңда осы сырттан көбіне аспаздар келеді. Яғни азаматшалар осы түрлі-түрлі фирмалардан келіп жатады, солар тамақтарын пісіріп жатады. Ал енді артықшылығы дейтін болсақ, қазіргі таңда мынау осы көптеген қорғаныс министрлігінде жалпы былай әскери салаға деген бетбұрыс қазір жақсы. Қазір артықшылықтарын айтатын болсақ, мысалы үшін әскерге аттанар азаматтың жеке басында кредиті болса, несиесі деп айтайын қазақша, несиесі болса, яғни бана кішігірім займы деп жатады, тауар алған уақытта болады, мысалы үшін заттай мүліктей алып атқан уақыттар болады, сондай мойында несиесі болса, ол автоматты түрде осы жергілікті әскери басқару орган дейміз, біздің мына жиын пунктінен әскерге кетер уақыттан күннен бастап тоқтатылады. Ол ешқандай еш жерге барып арыз жазудың керегі жоқ, я банкке барып, я болмаса банағы займдарға барып жазудың керегі жоқ.
оны біз автомат түрде өзіміз сол әскерге кету арқылы енгізіп отырамыз. Артықшылығы біріншіден осы, ал екіншіден қазіргі таңда осы жоғары оқу орындарына мүмкіншіліктер беріліп жатыр. Яғни өзін үздік жауынгерлік дене дайындығынан және де өзін бана таза өте үздік атанған әскерге, мерзімді әскери қызметшілерге сол банағыдай әскери бөлімнің командирінің дейді, бастықтың дейді, соның банағыдай қолдауымен Қазақстанның көптеген жерлеріне азаматтық оқуларына мүмкіншіліктер алып жатады. Ол жерде тегін оқу. Яғни мысалы үшін 5 жыл оқитын болса, кез келген жоғары оқу орнында ол жоғары оқу орнында тегін оқиды 5 жыл бойына. Ал егер де банағыдай әскери мерзімді әскери қызметін өткеріп келген азаматтар болады, енді үздік атанбайды, енді оның да іріктеледі. Оның барғанның бәрі үздік атана бермейді ғой. Оның ішінде іріктеліп келетіндер тек қана үздік атанғандары банағыдай тегін оқуға түседі. Ал тек қана әскерге барып мерзімді әскери қызметін өткерген барлық азаматтарға банағыдай ұбытсыз дейміз, ұлттық бірыңғай тестсіз қабылдануына рұқсат бар. Тек қана денсаулық жарамдылығын осы келгеннен кейін жергілікті әскери басқару органы анықтаймыз біздер. Біз Қазақстан Республикасының 716 бұйрығы бар, арнайы сол денсаулық жағдайын анықтайтын сараптама бұйрығы бар. Соған сәйкес өзінің банағыдай реттік пункттары бар, сонымен жүзеге асырылады. Иә, көп рахмет. Енді осы ретте жаңа Серік ағамыз айтып жатыр, Әзімхан, сізге сұрақ қоя кетейікші. Жаңа айттық, әрбір әскери қызметкердің, әскердегі солдаттарымыздың режимі барлығына ортақ. Яғни таңертең ерте тұруымыз, жаттығуымыз, таңғы асымыз, түскі асымыз, біздің бір күндік өміріміз қалай өтеді, соны айтып берейікші. Себебі осы қызметте келе жатырғанымызда бір жылдан астам уақыт болды, бір жылдың іші қалай өтті? Бір жылда таңғы 6:30-да өзі подиум болады, азанда сразу же киініп, спорттық жаттығулар болады. Азанда 1-2 километр жүгіру, турникке тартылуыз деген сияқты. Сонымен одан кейін кіріп, ішке кіріп, өзіне арналған уақыты, гигиенаға арналған уақыты болады өзіне. Жуынып, қырынып, өзін ретке келтіру деген уақыты болады. Киімді тіктеп дегендей. Одан соң сағат 7:30-да завтрақтар болады. Завтрак таңғы астар ішеді, таңғы асы 8-ге дейін ішіп, таңғы асы 8:30-да үлкен жиын болады. Үлкен жиын әскер теңіз күштерінің туын көтеру 9-ға дейін болады. Соған арналған уақыттар. 9-дан кейін өзінің әр күнге қарай өзінің жаңағы күн тәртібі болады. Понедельник командирский күн болады. 9-дан бастап 9-дан кейін жаңағы строевой подготовкалар болады, өзінің дайындықтары болады әскери қызметшілерінің. Күндегі әр күн тәртіптің өзінің сақталуы қажет болады күнде. Иә, таңертең 6:30-да тұрсақ, кешке нешеге дейін? Таңертең 6:30-дан тұрып, сағат 10:30-да, 22:30-да жеке құрамға ұйқы уақыты бөлінеді. Жеке 22:30-дан таңғы 6:30-ға дейін олар ұйқыға арналған уақыттары болады. Яғни 22:30-дан кейін міндетті түрде ұйықтау қажет. Ұйықтау қажет. Таңғы 6:30-да міндетті түрде әскери қызметкер ояу болуы керек, иә? Иә, дәл солай. Одан тыс жаңа бізде кезекшілік болады. Кемедегі кезекшіліктер болады. Өзінің кеме вахталық пост командирі деген кемедегі кезекшілігіміз болады. Ол кезекшілікте болса, ертесі күні сағат 1-ден бастап 5-ке дейін өзіне арналған уақыты болады ұйықтауға. Кезекшілікте түнде кезекшілікте тұрса, ертесі күн болған кезде күнделікті жүреді. Сағат түскі ас ішіп болып, сағат 1-ден бастап 17:00-ге дейін ұйқыға өзінің арналған уақыты болады демалуына. Себебі түнде кезекшілікте тұрған, одан тыныштығын қарап. Иә, осы ретте Нұрбек, жаңа әңгіменің басында айттық, 4 кемеде қызмет еттік дедік, иә? Иә, 4 кемеде. Өзің бір ерекшеліктері болды ма осы ретте? Иә, болды. Себебі бізде кемелердің түрлері бар. Зымыран артиллериялық кемесі бар, гидрографиялық судно бар. Бұлардың бір-бірінен айырмашылығы неде? Бұлардың бір-бірінен айырмашылығы жаңағы зымыран артиллериялық кемесі дегеніміз, ол жаңадан қару техникалық құралдарымен жабдықталған. Иә, жабдықталған. Былай айтқан кезде соның ішінде зымыран артиллериялық қару жарақтармен. Ал жаңа минатралды кеме дегеніміз, ол жаңа сізге айтып өттім ғой сұхбат барысында, минаға қарсы төтеп беру дегеніміз. Ал минатралды кеме дегеніміз сол ең бірінші Ақтау портынан шығуды ең бірінші сол кеме арқылы өткіземіз. Себебі ол кемеде өзінің арнайы қару жарақтары бар, қара жерде мина қойылған, соның бүкілін көріп отырады. Сондықтан да ең бірінші сол кеме шығады. Ол шыққан себебі басқа кемелерге жол ашып беру. Мина болса, сол миналардың көзін жойып
жолын ашып береді. А гидрографиялық судно дегеніміз, олар деген әр жерден өлшеп, әр жерден терендігін өлшеді. Енді теңіз деген тартылып отыр ғой айтқан кезде. Иә, сол әр ай сайын, жыл сайын, жылдың басында, жылдың ортасында теңіздің терендігін өлшеп, оны картаға енгізіп, жаңадан осы бүкіл Каспий бойынша қайта мәліметтер жіберіп отырады азаматтарымызға біздің. Мына жерде өзгерген еңгірістерді өткізіп былай айтқан кезде. Көп рахмет. Иә, жалпы енді осы ретте әскери оқу орындар туралы мәлімет берсек Серік аға. Әскери оқу орындарымыз бар ғой қазіргі таңда. Енді орын сұрақ, қазіргі таңда біздің әскери оқу орындарымыз бар, үш әскери институтымыз бар, содан одан қала берді осы біздің кадет әскери колледжіміз бар. Олар туралы қазір айта кетем. Енді биыл осы мына әскери оқу орындарына жыл сайын жалпы қабылдау жүргізіледі. Яғни осы 15-ші шілдеден бастап, 15-ші шілдеден бастап шілденің аяғына дейін бағанағыдай іріктеу жұмыстары жүргізіледі. Ал әскери оқу орындар қай жерден орналасқан? Радиоэлектроника связь және байланыс дейтін бар бізде. Осы мына қазіргі таңда мына әуе қорғаныс күштерінің әскери институты, ол Алматы қаласында орналасқан. Сонымен қалып құрлық әскерлер институты бар, ол да Алматы қаласында орналасқан. Ал мына Талғат Бегелдинов атындағы әуе қорғаныс күштерінің институты бар, ол Ақтөбе қаласында орналасқан. Кадет корпусы деп отырмыз, әскери колледж, ол Щучинск қаласында орналасқан. Ал құрлық әскерлерінің оқу жылы 4 жыл, әуе қорғаныс күштері мен радиоэлектроника және байланыс ол 5 жылдан. Ал бана кадет корпусынан бұрынғыда 11-ші сынып аяқтаған азаматтарымызды қабылдайтын еді, осы биылдан бастап 9-ші сынып аяқтаған азаматтарды қабылдауға осы біздерге бағанағыдай пәрмен берді. Яғни іріктеу жұмыстарын жүргізіліп жатырмыз. Осы көптеген осы эфирді пайдаланып көптеген ата аналарға айтарым, қазіргі таңда осы оқу 9-ші сынып аяқтаған азаматтарымызға сол әскери колледжге баруға мүмкіншілік бар. Бұрында енді 11-ші сынып аяқтап әттеген ай неге 9-дан аяқтап бармаймыз деген сияқты бір уәждерін айтып жататын, енді соныда қазіргі таңда соны құлаққа алып бүгін осы биылдан бастап 9-ші сыныптан бітірген азаматтарымызды қабылдайтын әскери колледжіміз болды. Әскери колледжіміз 9 бітіріп қабылдағандарға 2 жыл 10 ай. Оны аяқтағаннан кейін 5 жыл қызмет атқарады, әскери шенін береді. Ал ол енді қызмет атқарып жүріп те әскери оқу орындарына түсуге мүмкіншіліктері бар. Осы қалған басқалары. Ал енді мына әскери оқу орындарына түсу жөнінде, мына 3 әскери оқу орнына түсу қабылдау біркелкі. Мына біздің өзіміздің 535-ші бұйрығымыз бар. Осы именно әскери оқу орындарына қабылдауды жүргізу біздің осы бұйрығымыз. Сонда көрсетілгендей, ең төменгі балл 50 балл. 50 балдан бала жоғары жинаса, болды әскери, ол оқуға солай барады. Денсаулық біріншіден, бана 716-ші бұйрыққа сәйкес денсаулық жарамды болу керек. Сонымен қатар 50 балдан жоғары болу керек тапсырған бана ұлттық бірыңғай тесттің қорытындысы мемлекеттік. Екіншіден, сол барады, сол жаққа барғаннан кейін, әскери оқу орындарына барғаннан кейін бір ай мерзімде банағыда отбор дейді, іріктеу шаралар, жұмыстар жүргізіледі. Ол жерде қандай талаптар бар? Ең бірінші, дене шынықтыру дайындығынан жақсы болу керек бала. Денсаулығына байланысты ояқтан түпкілікті тағы да өтеді. Мына жақта бізден өтеді, облыста немесе аудан көлемінде. Сонымен қатар сол әскери институтқа барып тағы да өтеді. Содан кейін барып ол дене шынықтыру дайындық. Содан кейін барып психологиялық тесттен сол барлық талаптан өткен бала әскери оқу орнына қабылданады. Сонда әскери оқу орны барып келу тегін, каникулы бар, банағыдай қысқы және жазғы деп бөлінеді. Сонда каникулдарына барып келеді, ол банағыдай мемлекет есебінен. Жатын жайы, тамағы, банағыдай киім үлгісі сол үкімет тарапынан, институттың осы қорғаныс министрлігі. Барлығы соның ішіне кіреді. Кіреді. Келгеннен кейін де 100% және осы әскери оқу орны, міне әріптестеріміз осы әскери оқу орнын аяқтап келіп отқан азаматтар ғой, білікті және білімді мамандар. Сондай азаматтар даярлап шығып осы Қазақстанның түкпір-түкпіріне әскери бөлімдерге орналастырады. Яғни басшылық қызметке ертеңгі күні осы келесі осы мына шақыру көктемгі күзгі біздің осы екі науқан бойынша шақырылған азаматтарымызды мерзім бағыт бағдара беріп үйретіп тәлім тәрбиелеп осы әскери саланың тұрмыс тіршілігімен ары қарай дамып кетуіне осы институтымызды бітірген офицер мырзалар. Иә, енді алдымызда осы әскерге шақыру науқаны тағы да басталады. Сол сәтте
мана айтқаныңыздай, қазір ұял телефонға бірден SMS жібереміз. Хабарлама келеді. Иә, хабарлама жібереміз. Сол осы әскерден жалтарып, әскерден қашып жүрген жастарға осы қазіргі таңда айыппұл бола ма? Иә, айыппұл қарастырылған. Енді ол қазіргі таңда біздер осы Маңғыстау өңірінде осы шақырылмаған келмеген азаматтарға айыппұл салған жоқпыз. Өйткені олар өздері бірде келіп, банағыдай жағдайларын айтып, кейін келіп ататын азаматтар болады. Енді бір үштүбегейлі ондай бір военкоматтың осы біздің жергілікті әскери басқару органының маңын көрмей жүрген азаматтар жоқ. Келіп денсаулығына байланысты өтіп, қандай да бір себептермен келіп өте алмай жүрген балдар бар. Ал енді ішінара ол азаматтар бар, банағыдай бір келеді, бір келмейді. Ол жұмыс орнына да біздер хат жібереміз, ескерту жібереміз. Yeah. Ол уақытта енді келіп отыр, нағыз келмеген жағдайда ол әрине ол енді заң талабына сәйкес шара қолданылады міндетті түрде. Бірақ енді оған жеткізіп жатқан жоқ. Қазір азаматтарымыз сол өздері келіп, әскер қатарына кетіп, денсаулықтарына жайлы байланысты банағыдай әскерден қалдырылып, солай қызметтер жүргізіп жатыр. Yeah, қазіргі таңда осы әскерге кетіп жатырған жасөспірімдердің арасында неше жастың арасындағы жігіттеріміз құлшынысы жоғары. Құлшынысы қазіргі... Иә, 18 жасқа толғаннан бастап жастар осы әскерге қызығып тұрады. Мектеп аяқтаған бойдан 18 жасқа толғаннан бастап. Немесе 20, 24, 23 жасқа келіп, шыны керек жұмысқа орналасайын десе әскери билет жоқ. Сол үшін де әскерге барып келіп жататын жастарды көріп жатамыз. Әрине, ол өте орын сұрақ. Қазіргі таңда бізде осы Маңғыстау өңірі деп айтайын, біздің осы облысымызда 18 бен 23 жас арасындағы осы балдарымыздың ниеті өте жоғары деңгейде. Қазіргі осы кетіп жатқан азаматтарымыздың бір қатары сол азаматтар. Ал енді одан да енді жоғары азаматтар болады, кейбір үйленген азаматтар болады, балалы шағалы. Олар өздіктерінен келетін азаматтар болады. Жаңағы өзіңіз айтқандай, бір уақыт жұмыс жасайды, бәрі уақытша жұмыс, бір тұрақты жұмысты уже талап етеді, ары қалайды. Сондықтан да уже жасы үлкейіп келе жатқаннан кейін бір тұрақты бір банағыдай құқық қорғау органына, я болмаса бір әскери саласындағы жұмысқа орналасайын десе міндетті түрде әскери билет керек болады. Сондықтан да өзінің ниетімен банағыдай барып келіп жататын азаматтар болады. Мен қарсылығым жоқ, мен барайыншы деп қолхат беріп әскери барып келгеннен кейін әскери қызметке орналасып жатады, я болмаса құқық қорғау органдарына жұмысына кіріп жатады. Банағыдай ішкі істер министрінің төтенше жағдайларына кіріп жататын азаматтарымыз болады. Қазіргі таңда осы көмек көрсетіп жүр көптеген сондай азаматтарымыз бар. Бірақ енді жалпы жақсы әскер осы Маңғыстау өңірінің азаматтарына алғысым шексіз. Иә, 40 күндік әскер туралы. Иә, 40 күндік әскер бар. 40 күндік әскерге де баратын жастарымыз бар, яғни жұмысына қарай, өзінің шаруаларына, отбасына байланысты. 40 күндік әскер туралы айта кетейікші. 40 күндік әскер бұл қазір таңда осы мына арнайы резервтер даярлайды, қосымша резервтер даярлайтын оқу орны болды. 40 күндік әскери оқу Атырау қаласында орналасқан. 305 мың теңге төлейді. Жылына біздерге тапсырыс беріледі. Биылғы 7 тапсырыс кезең берілді. Сол тапсырыстың бәрі орындалып келе жатыр. Ал оған 24 жастан жоғары азаматтарды қабылдайды. Оған қандай азаматтар қабылданады? Мысалы үшін денсаулығына байланысты әскери қызметке бара алмайтын азаматтар болады. Яғни ол санатымен бөлінеді, а жарамды, б жарамды, банағы ге жарамды деген сияқты бөлінеді. Соның б жарамдысындағы азаматтар жатқызылады. Отбасы бар азаматтар болады, жаңағыдай осы әскери билет керек болып жатады, жұмыс орнынан сұрап жатады. Мысалы вахталық қызметте мұнайдың саласында қызмет жасайтын азаматтардан да қазір жай осы біртіндеп жайлы уже бәрін әскери билет сұратып жатыр, әскери міндеттілігін анықтатып жатыр. Сондай азаматтар келіп барып жатады, оған қарсылық жоқ, ақшасын төлеп үкіметке банағыдай сояқта жатып 42 күн оқиды. Әскери билет рәсімделмейді, бірақ банағыдай өздеріне тиесілі ЕГОВ порталы дейміз, жеке ұялы телефонына қарауға болады әскери міндеттілік. Одан енді қалай берді, бізде және 3 айлық осы не бар, әскери техникалық оқу бар. Ол В, С және С бір санаттағы жүргізуші куәлігін даярлайды. Оқып тегін алып шығады, ол жерден ешқандай ақылы емес, барып келу үкімет тарапынан жатын жайы, әскери киімі, банағыдай әскери техникалық көлікті пайдалануы, жүргізуі, сол жердегі нұсқаушылардың бәрі тегін. Барып келіп, әскери банағыдай жүргізуші куәлігін алып келеді де, міндетті түрде әскерге шақырылады ертеңгі күні. Әскерге кету керек, бару керек. Иә, көп рахмет. Енді әңгіме барысында
Серік ағамызда осы әскерге қатысты керемет ақпараттарды ұсынып жатырмыз, айтып жатырмыз, білетінін, білмейтінін де осы халыққа жеткізіп жатырмыз. Себебі осы көріп отырған ата-аналар, барша жасөспірім інілеріміз болса, осы эфирдің соңына да жақындап қалдық. Сол себепті Нұрбек осы айтып кетейікші, осы әскерге барудың жас інілерімізге, қазір осы бағдарламаны пайдалана отырып, әскерге барудың 5 айырмашылығы, 5 ерекшелігі. Себебі мен айттық, біріншіден осы патриоттыққа тәрбиелейді. Патриоттыққа тәрбиелейді, екіншіден тазалыққа тәрбиелейді. Енді мерзімді әскери қызметшілер ең басында келген уақытта біразы бізге көрінеді, уже біраз жыл жұмыс істеп жүрген адамдарды ажырата білеміз. Көбісі ответственностьтен қорқады, жауапкершіліктен қорқады. Сондай біз әскерде олардың бүкіліне тазалыққа үйретіледі. Көбісі сөздің шыны керек төсекті де жинай білмейді әскери қызметшілер болады. Соларды ең бірінші айтады, өзінен бастайды, сол секілді олар төсектерін жинап үйренеді, киімдерін жинап үлгереді, тазалыққа қырынып, аяқ киімдерін таза ұстап, ең бірінші сосын тапсырма қойылған уақытта сол тапсырма орындап үйренеді олар деген. Айта тұрғанда жаңағы жауапкершілік дейміз, ол жауапкершілікті ала біледі. Себебі әр еркек ертең болашақта бір отбасының отағасы болады, ал отбасының отағасы болғаннан кейін адам ең біріншіден жауапкершілік сезіне білу керек. Әскер самый раз деп ойлаймын, сол жауапкершілікті сезіну үшін. Сонымен қатар жаңа айтқым келіп отыр, еркін ағамыз толықтырып жібергім келіп отыр. Әскерде 6 ай жұмыс істегеннен кейін қазіргі мерзімді әскери қызметшілері Амирхан бауырымыз сияқты 6 айдан кейін келісім шарт бойынша жұмыс жасап кете алады. Егер оның средняя специальность образованиесі болса, 6 айдан кейін РАП жазып контракты бойынша уже ары қарай как старшина ретінде жұмыс істеп кете алады. 6 айдан кейін бізге 6 айға дейін мерзімді әскери қызметшінің төлем ақысын алса, 6 айдан кейін старшинаның төлем ақысын алады. Сонымен қатар 6 айдан кейін оқуға түсуге болады, жаңа ағамыз айтып кеткенде жоғары оқу орындарына түсуге болады. Жалпы айта кеткенде көп сияқты негізі. Иә, әскери қызмет жаңағы айтқандай ер азамат жігіт болғасын біріншіден шешім қабылдай білуге баулиды, иә. Өз еркімізбен шешім қабылдап бастаймыз. Одан кейін ортамен араласып сол жердегі енді тек қана Маңғыстау емес, жаңа өздеріңіз айтқандай Қазақстанның түпкір-түпкірінен келетін барша жастар өзіміздің жақынымыздай болып кетеді сол уақытта. Иә, осы ретте эфирді пайдаланып осы барша жастарға айтып кетейікші, Әзімхан, қалай қазіргі әскери өмір? Әскери өмір дегенде біріншіден қызық, өзім үшін де қызық болды. Себебі жаңағы еркін ағамыз айтқандай, Қазақстанның бір жерінен емес, түпкір-түпкір жерінен дос, өзіңе дос, бауыр табасың да. Ертең бір сол қалаға бір жұмысың түскен кезде, күнің түскен кезде, барған кезде күтіп алып, жағдайың қалай досым деп араласқаның соның өзі күшті. Соны бауыр достыққа үйретеді. Бәрі бір нанды бөліп жегеннен кейін бір бауырдай болып қаласың, бір үйде тұрасың, бір жерде күнде азанда тұрасың, күнде бір жерге барамыз. Бәрі үйреніп қалады бір-біріне, бауыр басып қалады. Сол төзімділікке үйретеді. Әр қойылған жаңағы мақсаттарын жетуіне үйретеді төзімділікке. Сол екі маңызды қасиеттері сол деп ойлаймын жалпы әскери қызметтегі. Иә, барша жастарды әскерге шақырамыз, иә, осы ретте. Енді осы мінекей қазіргі таңда әскерде қызмет етіп жатырған мінекей Нұрбек, Әзімхан секілді жігіттердің әңгімесін естіп отырмыз. Осы ретте енді Серік аға эфирдің соңында осы барша маңғыстаулықтарға, ана көңілі күпті ата-аналарымыз бар, әлі күнге дейін балаларды әскерге жіберуге қорқатын, қалай болар екен деген секілді сол ата-аналарымызға немесе осы барша інілерімізге, жасөспірімдерімізге айтарымыз болса, өзіміз қорытындылап берейік. Әрине, айтарымыз көп. Бүгінгі таңда енді мынау осы жастарымызды әскери борышын, әскери қатарда осы мынау біздің сабымызда табылуға шақырамын. Ал енді бағанағыдай ата-аналар болса, ол қазіргі таңда бейбітшілік заман, сондықтан да әскерде қазіргі таңда даму бар, жаңа әскери техникалар, жаңа бана қару жарақтар, үйменде хабарласып тұруға мүмкіншіліктер бар. Енді бұрын соңды хат жазса әкелеріміз қазіргі таңда ұялы телефонның арқасында көптеген бағанағыдай бейне байланысқа шығу арқылы, я болмаса сөйлесу арқылы, және сонымен қатар бағанағыдай сейілдеме дейді, увольнениеге де шығарып жіберіп жатады осы балаларды көптеген. Еркіндік қазір берілді
Енді бұрынғыдай қыспақ жоқ. Қазір әскерде денсаулығына байланысты жарамды азаматтарымызды осы әскер қатарынан, осы өзің қарулы күштер қатарынан табылуға шақырамыз. Аталар енді ешқандай да уайымдамасын. Аман есен балалар барып келіп жатыр. Той-той осы Маңғыстау өңірінен осы кеткен балалардың ішінде енді осы соңғы 1-2 жылдықта ондай оқыс оқиға орын алған жоқ. Енді әлем алмай-ақ та қойсын. Енді ол әрине біздер осы сол балдар жіберіп отқаннан кейін бір жағынан енді жанымыз шүйірікке тиіп отыратынымыз ол өтірік емес. Өйткені біздің алдымыздан өткен жас жеткіншек бала ертең күні бір нәрсе болса, аман есен оралғанын тілейміз. Осы әке шешелерімен қауышып, ағайын бауырларымен қауышып, солардың ортасында қуаныштарына болып жатса, біз де соған қуанамыз. Өйткені іріктеп жіберетін, жұмыстанатын біздер. Біздер енді сол үшін қазіргі таңда осы жастарымызды, осы мектеп бітіріп жатқан жастарымызды әскери оқу орындарға шақырамыз. Келіңіздер, қорықпаңыздар ешқандай. Қазақстанның ішінде шетелге жіберіп жатқан жоқ ешкім. Сондықтан да қазір еркіндік бар, мүмкіншілік бар, бәрі қол жетімді десек те болады. Иә, жан жақты ғой қазір. Интернет желісі бар. Иә, сіздерге де біріншіден үлкен рахметімізді білдіреміз. Неге Серік ағамыз, Нұрбек Әзімхан секілді бауырларымыз осы барша маңғыстаулықтарға, көріп отырған ата-аналарға, жас інілерімізге, бауырларымызға осы әскери қызметтің артықшылықтарын керемет осы 55 минут бойы айтып түсіндіріп жеткіздік. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Елімізді қорғайтын қуатты әскеріміз мықты болсын. Ал құрметтілі көрермен, осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше, қош аман, сау болыңыздар.